Жамбыл облысы Қордай ауданындағы полицейлермен болған қақтығысқа қатысушылар қамауға алынды. Бұл туралы еліміздің бас прокуратурасының өкілдері мәлімдеді. Барлық үш айыпталушы кінәсін толық мойындады. Аудандық сотқа қылмыстық іс 14 ақпан күні жіберілген. Сартөбе ауылын патрульдік бақылау кезінде жол полициясының қызметкерлері автокөлікті тоқтатқан. Жүргізушіде тиісті құжаттар болмағандықтан полицейлер бөлімшеге жүруін өтінген. Алайда тәртіпке бағынбаған ол екі туысымен бірге тәртіп сақшыларына қарсы күш қолданған.